Аймақ жаңалықтары. Абай атындағы Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінің 100 жылдық мерейтойы аясында КСРО халық ағарту ісінің үздігі Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген мұғалімі Асқар Исламов атындағы ұстаздар арасында үздік педагогикалық эссе атты республикалық байқау өтті. Бұдан бөлек елдегі колледж студенттері арасында дәуірдің дара ұстазы КСРО халық ағарту ісінің үздігі Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген мұғалімі Қанипа Бітібаева атындағы республикалық олимпиада басталды. Салтанатты шарада колледж ұстаздары мен қызметкерлері арнайы алғыс хаттармен марапатталды. Шараның мақсаты байқау арқылы талантты және шығармашылық педагогтерді анықтау, педагог мамандығының беделін арттыру. Екі республикалық байқауға республиканың барлық облыстарынан және республикалық қалалардан бір оқушы және бір оқытушы осы сайыстарға келіп отыр. Бұл есе қатысатын ұстаздар өздерінің облыстарынан бір жолған орын алған ұстаздар, бұлар бүгін эссе жазады және бүгін оның қорытындысы шығады. Бұлар дайындалып келді. Барлық жұмыс бүгін жүргізіледі. Республикалық байқауға облыстық кезеңнің жеңімпазы атанған ұстаздар мен студенттер жолдама алған. Олимпиадаға кәсіби және техникалық білім беретін колледждер қатысып отыр. Шараға Асқар Исламов пен Қанипа Бітібаеваның туыстары келді. Қанипа Омарғалиқызының алғашқы шәкіртінің бірімін, және оның сіңілісімін. Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінде бүгін дүбірлеген республикалық іс шара осы Қанипа Омарғалиқызының ұстаздығын ұлағаттау маңызында жүріп жатыр. Жалпы ол кісі өзі 14 жылы дүниеден өткеннен бері 9 рет оқушылар арасындағы республикалық олимпиадасына куә болдық. Енді мінекей болашақ ұстаздар Қанипаның өзі ұстаздықты ту етіп ұстаған қазақ тілінің дамуына үлкен үлес қосқан жас буынға, болашақ мұғалімдерге, оқытушыларға мына айтарым: баланы сүйсең Қанипадай сүй, баланы оқытсаң Қанипадай сүй. Ұстаз Ермек Исламова осындай байқаулар талай жас үшін жарқын келешекке жолдама болатынын айтады. Педагогикалық ұжымға Фархат Сақаныш, директор Фархат Сақанышқа педагогикалық 500 жылдай педагогикалық өтілі бар династияның атынан алғысымызды білдіре отырып, мерекей құтты болсын деп, педагогикалық ұжымға табыс, денсаулық, қажымас қайрат. Педагогикалық саласында балалар тәрбиесіне өздерінің үлесін қоса берсін дегім келеді. Мен Алматы облысы Қонаев қаласынан келіп отырмын. Екі туғанда жүріп өткен іздері, ұрпаққа қалған үлгі өнегесі зор. Хан апамыз, қазақтың маңдайына біткен хан апасы, дара апасы, өзгелерге ұлы жол қалдырған дана апасы деп айтсам болады. Келгенде Өскемен қаласында міне жаңағы қазақта сөз бар: 6 жастар алыстан бала келсе, 60-тағы ақсақал барып сәлем береді деген. Жақсы бір атмосферамен қарсы алып жатыр. Барша қатысушыларға тек қана сәттілік тілеймін. Мен Ақмола облысы Көкшетау жоғары медициналық колледжінің студентімін. Менің осы сайысқа келудегі мақсатым өз білімімді жаңаша қырдан сынап көру болып табылады. Мен облыстық байқауда бірінші орынға ие болған болатынмын. Сол себепті республикалық байқауға жолдама алдым. Жүлдегерлерді марапаттау рәсімі Ертіс концерт залында өтеді. Фатима Тілеханқызы, Тимур Очиский, Алтай, ақпарат.